Жас кәсіпкер бағдарламасы жастарға мол мүмкіндік сыйлайды. 18 бен 29 жас аралығындағы Түркістан облысының тұрғындары 7% мөлшермен 2 миллион теңгеге дейін грант ала алады. Қазіргі таңда өңірде ырыс микроқаржы ұйымы арқылы қолдауға ие болып, өз кәсібін өркендеткен жастар қатары артуда. Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы тарқатып айтады. İslambek Jandar осыдан 2 жыл бұрын Қытайға оқуға барып, автокөлікке қажетті бөлшектерді құрастыруды үйреніп келді. Қазір керекті құрылғыларды өзі сатып алып, автокөлікке қажетті түрлі тазартқыштарды шығарады. Мұнда тәулігіне 1000-ға жуық дана өнім дайындалады. Жеңіл көліктен бастап, ауыр техникаға дейінгі барлық автокөлікке қажетті тазартқыштың 280 түрі осында жасалады. Бағасы қолжетімді болғандықтан тапсырыс та көп. Қажетті шикізаттың 80% отандық өнім. Тек арнайы қағазды ғана Қытайдан әкеледі. Алғашқыда бұны басталғаны үйде сол Қытайдан үйреніп келгеннен кейін майдалап өзім жай-жай неғып істедік. Өзіміз майдалап істедік, фильтрді жай-жай шығардық, базарға алып шығып, азғантайлап сатып жүрдік. Содан кейін клиенттер жинап, қазіргі күнде Шымкентке, Түркістанға жеткізіп беріліп отыр. Алғашында Қытайға білім іздеп барған Исламбекті оқудан көрі инновациялық жобалар қатты қызықтырған. Жаңа технологияның тілін меңгеріп, өз кәсібін ашуды армандаған еді. Арманына қанат бітіріп, етек жаюына ырыс микроқаржы ұйымы қолдау білдірді. Жас кәсіпкер бағдарламасы шеңберінде 2 миллион теңгелік несие берді. Қазір арнайы тапсырыстармен ғана жұмыс істейді. Қазіргі күнге дейін бұл жерде 8 адам жұмыс істеп келді. 8 адам жұмыс істедік. Қазір мынау үлкейіп жатырмыз. Үлкейіп жатырмыз. Мынау бізге Құда қаласа әкімшіліктен жер бөлініп жатыр. Құда қаласа сояққа барып, одан да индустриальный зонадан жер бөлініп жатыр. Сояққа барып, Құда қаласа одан да кеңейеміз. 25-30 адамға дейін Құда қаласа жұмысқа аламыз деген планымыз бар. Бағдарлама аясында әр жас кәсіпкерге қорғау жұмыстарына бір несе сарапшысы көмектесетін болады. Берілген қаржылай қолдау мерзімі 60 айға дейін, ал жеңілдетілген мерзім 9 айға дейінгі уақытты қамтиды. Мамандардан қолдау тапқан жас кәсіпкердің бизнес өркендеп жатса, қаржы көлемі тиісінше ұлғаяды. Жобалар қандай болу керек? Жобалар ауылдық мынау округтерде, ауылдарда, аудандарға бірінші орында керек нәрсе қандай? Инновациялық жобалар бар, жаңадан ашылатын жобалар бар, жобалар жалпылама осы болу керек. Өз кәсібін дамытып жатқан, немесе өзін жаңа стартап проектіде өз кәсібін ашам деген жас кәсіпкерлер болса болды. Осылайша жас кәсіпкер бағдарламасы шеңберінде жастарға қолдау артады, мүмкіндік молаяды. Елбасы атап өткендей, бір жылда 100 мың жас бизнес ісін оқып, өз кәсібін бастау қажет. Ал аталған істің Түркістанда сәтті жүзеге асырылуы үшін көп функционалды орталық жұмыс істемек. Енді бизнесін бастаймын деген кез келген жас аталған орталықта жұмыс істей алады. Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы, Талғат Елеубеков, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.